Қазақстан билігі ғылым мен білімді дамытудың зәрулігін түсініп отыр. Ел президенті биыл елдегі ғылымды қаржыландыру 0,13%-ға, ал дамыған елдерде болса 2%. Бізде өте аз шығын жұмсалады, сондықтан ғылымға бөлінген қаржыны пайдалану тиімділігі төмен деп айтқан болатын. Осыған байланысты ғылымды дамытудың жаңа тетіктері қарастырылып отыр. Мемлекеттік қолдау жас ғалымдардың тынысын ашып отыр ма? Арна тілшісі Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің оқытушыларымен тілдесіп қайтқан еді. 12 сәуір Қазақстандағы ғылым қызметкерлерінің күні, күнтізбедегі бұл дата кездейсоқ таңдалмағаны белгілі. 12 сәуір ғылым академиясының тұңғыш президенті, көрнекті ғалым геолог Қаныш Сатбаевтың дүниеге келген күні. Қазақтан шыққан тұңғыш академиктің ғылым саласында жолын қуған ізбасарлары аз емес. Біз ғылымның дамуына зор үлес қосып келе жатқан ғалымдарымызды мақтан тұтамыз. Қазақстандық білім мен ғылымның жаһандық бәсекеге қабілеттілігін кеңейту, елдің дамуында ғылымның үлесін арттыру мақсатында елімізде әртүрлі бағдарламалар қабылданып, ғалымдарға үлкен мүмкіндіктер жасалып, олар оң нәтижесін көрсетіп келеді. Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің профессор-оқытушылар құрамы әртүрлі ғылыми бағдарламалардың аясында шетелдің жетекші университеттері орталықтарында ғылыми тағылымдамалардан өтіп жатыр. Сондай ақ жыл сайын ғалымдардың гранттық қаржыға ие болып, ғылыми жобаларды жүзеге асырып жатыр. Солардың ішінде жас ғалымдар да бар. Университетіміздің оқытушылары атаулы мемлекеттік ғылыми стипендия жеңімпаздары атануда. Сарапшылардың пікірінше, ғылымға бөлінген қаржы ішкі жалпы өнімнің 1,5%-нан төмен болса, шығынның толыққанды қайтарымы болмайды. Жеке секторды ғылымға тартудың түрлі механизмдері дамыған елдер тәжірибесіне сүйеніп жасау қажет. Қазіргі әлемде ғылымсыз бір қадам баса алмайсыз. Мемлекет басшысы ғылым беделін арттырудың жүйелі ұйымдастыру шараларын іске асыру жолы тұр деп атап көрсеткен болатын. Білім мен ғылымға жұмсалатын шығын көлемі ішкі жалпы өнімнің 5%-ына жеткізу жоспарын жасауды президент үкіметке тапсырды. Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың бастамасыменен постдокторантура нақтырақ айтатын болсақ, жас ғалымдарды қолдау үшін осындай бағыт ашылған. Сол 2022-2025 жылғы Қазақстан Республикасының жас ғалымдарға арналған жобасы негізінде осы постдокторантура бағдарламасын ұтып алған жағдайым бар. Және Абай атамыз айтпақшы, ғылым таппай мақтанба деп десек те, бірақ жетістіктерімізді осы ғылым күнде арнайы айтып атап өткім келіп отыр. Соның бірі және бірегейі Қазақстан Республикасының жас дарынды ғалымдарға арналған жобасы. Бұл жоспарлар Қазақстан билігінің білім мен ғылымға нақты бетбұрысын көрсетеді. Сонымен бірге білім мен ғылымға жұмсалатын қаржының дұрыс үйлестіру өте маңызды. Дамыған елдерде ресурстардың білім мен ғылымға тиесілігі 3:1 тең. Қазақстанда бұл көрсеткіш 20:1, білімге 19, ғылымға 1. Бұл бөлініс өте зиянды. Ғылымды қаржыландыру 0,13% болуы тіпті көптеген дамушы елдерден де төмен. Осы кезекте жоғары оқу орындарында шәкірттер мен оқытушыларын ынталандыру жобаларын қолға алып отыр. Мәселен, Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік педагогикалық университеті бірқатар жобалар ішкі бюджеттен қаржыландырылған. Ғылым қоғамдық процестің ең қуатты қозғалтқышы болып табылады. Ол қоғамды алға жылжытады, техниканы дамытады, өндірісті жетілдіреді және жаңа жолдар ашуға мүмкіндік береді. Әрбір зерттеудің, өнертабыстың, әрбір жаңа технологияның артында белгілі бір ғалымның ғылыми батылдылығы мен зерттеу толқуы жатқаны баршамызға мәлім. Сондықтан да ғылым тәуелсіз, креативті, батыл және өз еліне шын берілген адамдардың ісі деп білемін. Еліміздегі ғылым саласының әлеуеті зор. Мәселен, биологиялық қауіпсіздік проблемалары ғылыми зерттеу институты ғалымдарының коронавирусқа қарсы әзірлеген вакцинасы ерекше атап өтуге болады. Бүгінгі таңда ғылым саласында жетістіктер айтарлықтай көп, дегенмен проблемалар да жоқ емес. Сондықтан еліміздегі ғылымның одан әрі дамуы үшін кешенді шаралар қабылданып жатыр. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев жан-жақты қолдаудың арқасында ғылым саласында оң өзгерістер орын алып жатыр. Ғылымды республикалық бюджеттен қаржыландыру көлемі соңғы 2 жылда шамамен 2 есе артты. 2025 жылға қарай ғылымды қаржыландыру көлемін жалпы ішкі өнімнің 1%-ына дейін ұлғайту жоспарланған. Бұл отандық ғылымның дамуына үлкен серпін берері сөзсіз. Егер бұған дейін білім және ғылым министрлігінің гранттық және бағдарламалық нысаналы қаржыландыруға арналған конкурстар 3 жылда 1 рет жүргізілсе, енді олар жыл сайын өткізілетін болады. Тек 2020 жылы 5 конкурс өткізілгенін атап өту қажет.
Кенжехан Дүйсенбі, Айбек Бекбау, Нұрлыбек Асқарұлы, жаңалықтар.